Выходит, не выходит никто. Не выходит. Қазақстанның бірқатар өңірінде өздеріне қатысты шыққан сот үкімімен келіспейтін азаматтардың жоғары сот ғимаратының маңына топтасып жүргеніне бүгін үшінші күн. Арыз шағымға ешкім құлақ аспады деген олар кеше сот ғимаратына қонбақшы болған. Міне адамдар отыр, жатыр, мына Верховный соттың алдында заңсыз үйінен, бизнесінен айырылғандар, жұмысынан айырылғандар. Жоғары соттың қабылдау бөлімінің кіреберісіне жайғасқан бұл кісілердің сөзінше, түнгі бір шамасында оларға қалалық әкімдік пен полиция өкілдері келіп, ғимаратты босатуды талап еткен. Бізді итеріп шығарды, ана Елшаттың қолын көгертіп қойды. Олар жендеттер қояны, 37 жылғы жендеттер. Біз ұмытпаймыз еш уақыт оны. Тарих ұмытпайды. 98 судья Алматы қаласының бойынша, 29 судья мына жерге маған отписка берген. Мен любойында доказать ете аламын, что олар заңсыз биліктерін асыра пайдаланғандығын. Таңғы 10 шамасында жоғары сот алдына қайта жиналған наразылар соттың қабылдау бөлімінің дәлізіне де кіре алмады. Бүгінде осы араға қонамыз деген топ мәселе шешілмейінше кетпейміз дейді. Председатель Верховный сот сотқа кіре алмай жүрмін. Кіргізбейді. Касация қаралған жоқ, анау қаралған жоқ, мынау неткен жоқ деген себептер айтады. Бірақ мен Қазақстан азаматы ретінде Асановқа онлайн режимінде қабылдассам ба деген ниеттемін әлге дейін. Журналистерге пікір берген жоғары сот өкілі шағымданушылар мәселесінен судьялардың хабардары екенін, карантин ережесіне байланысты оларды ғимаратқа кіргізе алмайтындарын айтады. Бұл жерде бір мәселемен бірнеше мәрте айналып келе бергенен нәтиже өте жоғарырақ болады, нәтиже күшті болады деген ол жалған түсінік, соны ескерсе дейміз. Енді олардың, осы жаңағы аталған азаматтардың біздің жаңағы жоғары сотқа қалдырған өтініштері бойынша мен жаңа біліп шықтым, 2-3 күннің көлемінде оларға жауап беріледі. Сот үкімімен шешімдеріне наразылар көптен бері мәселеге назар аудару мақсатымен Нұр-Сұлтанда түрлі акциялар ұйымдастырып жүр. Шағымданушылар Қазақстан сотында әділдік жоғын айтады. Олар мемлекеттен әділдік таппаса, халықаралық ұйымдармен шет елдерден көмек сұраймыз дейді. Өркен Жаймерген, Тимур Айтмұхамбетов, Азат Ньюс.